тағы ұшып кетті. Өзі бір қу екен. Қозықа, қонды. Қонды, көріп тұрмын. Енді бар ғой, біз тастардың артына жасырынып, білдіртпей барайық. Дұрыс айтасың, енді ұсталады, көр де тұр. Дыбысыңды шығарма. Енді барайық. Қозықа, не болды? Алан, мынаны қара, бері кел. Ол не тағы? Сурет, суретті қара. Бұл не? Бұны кім салған? Білмейм. Мүйізі бар екен. Ия, мүйізі бар. Арқанға? Ха, саған ұқсайтын сияқты. Маған? Әне, тағы да сурет. Мұны суреттерді кім салған? О, бұл сурет саған ұқсайтын сияқты. Қозықа, қозықа, ананы қара. Мынау керемет қой. Таспақа ата, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе, Таспақа ата. Амансыңдар ма, қарақтарым? Ата, мына суреттер, суреттерді кім салған? Сіз салдыңыз ба? Әдемі, керемет емес пе? Бұлар өте ертеде салынған суреттер. Көрдің бе? Ертеде дейді. Таспақа ата 300 жастамын демеп пед. Есімде ме? 300 жастамын деген? Демек бұл суреттерді Таспақа ата жас кезінде? Дәл солай, өзі салған болды ғой, я? Солай сияқты. Жоқ, олай емес. Олай емес, менің жас достарым. Бұл таңбалардың тарихы әлде қайда әрде. Ия, бұлар мұндаған жылдар бұрын салынған. Мұндаған жыл? Ия, солай. Керемет. Қалай болғанда да бұл таңбаларды біреулер салды ғой, солай емес пе? Солай, әрине солай. Кім? Кім деп салған? Бұл таңбаларды ерте заманда осы ұлы даланы мекендеген адамдар салған. Бұл солардан қалған белгілер, таңбалар. Адамдар? Адамдар? Ие, сол заманда өмір сүрген адамдардың қол таңбалары. Солардан қалған ескерткіш, тарих, ашық аспан астындағы тарихи ескерткіштер. Керемет қой мынау. Керемет. Бұл таңбаларды сол ерте заманда өмір сүрген адамдардың тұрмыс тіршілігінің бейнесі, көрінісі десе болар. Қызық екен. Алан, маған бір ой келді. Қандай? Мына бір кішірек таңбалы тасты ешігімізге алып кетейік. Дұрыс айтасың, қозықа. Алып кетейік. Алан, қозықа, олай жасауға болмайды. Неге? Бұл таңбалы тастарды
бұзып сындыруға, бүлдіруге, не бөлшектеп алып кетуге мүлдем болмайды. Сонау ерте заманнан бүгінгі күнге дейін жеткен бұл таңбалар біздерге және келер ұрпаққа өткенімізден, тарихымыздан сыр шертетін жәдігер ретінде сақталып қалуы тиіс. Табиғатты аялау, қорғау бізге парыз. Бұл дала заңы. Дала заңы? Ие, бұл жұмас ұлы дала заңы. Оны бұзуға болмайды. Болмайды! Қызыққа, тасты дере орнына қой. Түсіндім. Міне, міне кей. Тасбақата, жаңбыр неге жауады? Жаңбыр, жел, қар, бұл табиғат құбылыстары ғой. Жаңбыр су ғой, е? Дұрыс айтасың, қозыға. Дұрыс айтасың. Өзен көлдерден буланып шыққан су аспанға көтеріліп, бұлтқа айналады. Бұлтқа? Сонда бұлтта судан тұрады екен ғой, е? Міне қызық. Содан соң бұл жерге қайтадан жауын болып жауады. Міне осылай жалғаса береді. Қайтадан суға айналады ғой сонда. Қызық. Бұл бір керемет қой. Керемет. Табиғат кереметі. Жаңбыр. Су. Бұлттан келген су. Мына дала осы жаңбырдан әр алады. Көгеріп көк дейді. Қалбырады. Тасбақата, қозықа, ананы қараңдар. Бұл не? Бұл кемпір қосақ. Кемпір қосақ? Керемет, керемет әдемі. Оны кім жасаған? Табиғат. Табиғат жасаған. Кемпір қосақ жаңбырдан кейін пайда болатын құбылыс. Әдемі ғой. Табиғаттан асқан сүретші бар ма, шіркін? Қозыққа кеттік, кемпір қосаққа барайық. Кеттік, алан.